Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ыстық күнде ішетін акрошка дайындайтын боламыз. Ал жасауды бастайық. Ең алдымен бізге редиска, қайнатылған жұмыртқа, қайнатылған картошка, қияр және де колбаса, яғни шұжық қажет болады. Акрошкаға қосылатындардың барлығын видеода көрсетілгендей майда бөліктерге бөліп, турап шығасыздар. Барлығын турап дайындап болғаннан кейін, осылай үлкен ыдысқа әр қайсын біртіндеп салып шығамыз. Акрошканы жасаған кезде қандай заттар қосу қажет, қандай көлемде қосу қажет, соның барлығын видеоның астына жазып кететін боламын, сол жерден көресіздер. Туралғандардың барлығын қосып болғаннан кейін, оның үстіне укроп және де петрушка қосатын боламыз. Свежий күйінде қоссаңыздар да болады. Мен, яғни замороженный күйіндегісін қосып жатырмын. Қатырылған күйіндегісін осылай пышақтың көмегімен майда бөліктерге бөліп турап шығып жатырмын. Енді осының үстінен майонез қосатын боламыз. Майонезімізді қосып болғаннан кейін қасықтың көмегімен жақсылап барлығын біркелкі етіп араластырып шығамыз. Егер менің каналымдағы видеолар сіздерге ұнап жатса және де осы видео ұнаса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар сұрақтарыңыз болса, маған осы видеоның астына пікір жаза кетіңіздер. Қасықтың көмегімен барлық жеріне тегізіп, асықпай араластырып шығамыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін оның үстіне сарыағаш қосамыз. Мендегі қосатын сарыағаш газдалмаған. Газдалғанды қоссаңыздар болады, ол өздеріңіздің қалауларыңызда, яғни сіздер қалай жақсы көресіздер газдалғанын немесе газдалмағанын. Маған газдалмаған күйінде ұнайды, сол себептен газдалмағанын қосып жатырмын. Жақсылап біркелкі етіп араластырып шығамыз. Суымызды аз-аздан қосамыз. Су көп болып кетпеуі қажет және де аз болып қалмауы қажет. Барлығын жақсылап араластырып шығамыз. Жақсылап барлығын араластырғаннан кейін оның үстіне дәміне қарай тұз қосасыздар. Мен бір ас қасық тұз қостым, егер аз болса, тағы да қосып жіберсеңіздер болады. Міне біздің акрошкамыз дайын болды. Жасалу жолы өте оңай, жасап көрсеңіздер болады. Егер сіздерге акрошканың осы рецептісі ұнаса, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Дайын болғаннан кейін 1 сағат көлемінде холодильникке салып, салқындатып, ішсеңіздер өте дәмді болады. Аз болсын, жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға рецепт ұнайды деген ойдамын.